жұмыс 20% жалақы көтерілу, жұмыс уақыты 12 сағат төлену, үшінші шарт, ұжымдық шарт, перевод Өзенмұнайгаз серіктестік мекемелеріне. Талаптарымыз орындалмауына жұмыс беруші үш жақты әкімшіліктің қатысуымен келіссөздер жүргізуден бас тартуына байланысты елордаға екі топ жұмысшыларымыз өкілдерін жібереміз. Бірінші топ 11 адам осы түні жолға шығады. Екінші топ екісі күні түні аттанады. Ендігі жерде әділдікті елордадан іздейміз. Талаптар орындалсын. Жұмысшылары сәуірдің 19-нан бері бейбіт ереуілге шығып жалақыларын көтеруді, еңбек жағдайларын жақсартуды және міндетті әлеуметтік төлемдерді есепке алуды талап етуде. Сұраныстары қанағаттандырылмаған жағдайда жұмысшылар тобы бас қалаға келмек. Бұл жағдай жұрттың әл-ауқатының төмендеп кеткенін тағы бір көрсетсе керек. Бұл тақырыпты біз бүгін назарымызға алдық. Армыстар Атамекен бизнес арнасының жаңалықтар қызметі тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Студияда Айжан Ілиясқызы, назарларыңызда түскі формат. Ал бүгінгі күннің басты тақырыбы ол табысты арттыру бағдарламасы халықтың әл-ауқатын жақсарта алама. Қымбатты көрермендер, әдеттегідей тақырыптың талқылануына сіздер де атсалыса аласыздар. Ол үшін қазір экранда берілетін QR-кодты сканерлесеңіздер, біздің әлеуметтік желіге өтуге болады. Күн сауалы: қазақстандықтардың табысын арттыру мүмкін бе? Бірнеше нұсқа бар. Жоқ, табысты арттырған сайын инфляция қарқын алады. Халықтың табысын арттыру бағдарламасы жүзеге асырылса мүмкін, және өз жауабыңызды қалдыруға болады. Қымбатты көрермендер, сіздер атсалысып, пікір қалдырып, сұрақ жолдап отырыңыздар. Оны егер сауалдарыңыз болса, мен міндетті түрде байланысқа шыққан және студияға келген мамандарға қойып, жауабын алуға тырысам. Енді тақырыпты тарқататын болсам. 5 күн бұрын ғана халықтың табысын арттыру бағдарламасының орындалуына байланысты есеп берген үкімет мүшелері бүгін кезекті рет бас қосты. Бұл жолы Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорында жиналды. Премьер-министрдің орынбасары, министрлер мен сарапшылар қатысқан жиында халықтың табысын арттыру үшін ел билігі алдағы 10 жылда 50 шақты ұңғыма қазып жаңа мұнай кен орындарын іздестіретіні айтылды. Қаралтының жаңа кен орындары табылса, қосымша жұмыс орындары ашылатын көрінеді. Қойнаудағы байлықтан бөлек, Қараша халықтың жағдайын жақсарту үшін тағы не істелмек? Саят Ермектен сұрайық, ол қазір бізбен тікелей байланыста. Саят, қайырлы күн. Сонымен Самұрық-Қазынада не айтылды? Халықтың табысын қалай арттырмақ? Қайырлы күн, Айжан. Халықтың табысын арттыру бойынша бағдарламаны жүзеге асыру отырысын Самұрық-Қазынадан бастау тектен тек емес. Меніңше бұл өте қисынды, өйткені әл-ауқат қоры айналасында ондаған квазимемлекеттік компанияны топтастырған және жүздеген мың адамды жұмыспен қамтып отырған ұйым. Және бұл еңбек ететін азаматтардың 90% костюм киіп кеңседе компьютердің алдында отыратын ақжағалылар емес, қатардағы халық, қатардағы жұмысшылар. Олар теміржол, мұнай, газ, почта секілді көптеген салаларда жұмыс істейді. Алайда вице-премьер Ералы Тоғжанов халықтың табысын арттыру бағдарламасы тек қана тікелей жалақыны өсіру ғана емес деген пікір айтты. Тыңдайық. Жалақыны көтеру бір ғана жол ол. Ол тікелей көтеру деген болады. Бірақ онымен қатар мына айттым ғой. Жалақыны көтеруді мысалға ішінде көптеген үлкен жобаларды енгіздік. Біріншіден мысалға кадрлар дайындау. Білімді жоғарылататын болса, квалификацияны жоғарылататын болса, сіздің жалақыңыздың көтерілетінде мүмкіндігі болады. Бізде көп жағдайды байқап отырмыз азаматтар. Мамандық жоқ, ештеңе жоқ, келетті айтады. Мені ана жерге апарып жұмысқа тұрғызыңдар. Сол себепті халықтың табысын арттыру бағдарламасының ішінде өңдеу өнеркәсібін дамытуға ерекше көңіл бөлінген. Басты назарда фармацевтика, биотехнология, IT технологиялар және
мұнай химия салалары одан қалды әрі кен орындарын тауарлар мен қызметтерді шетелдік емес отандық компаниялардан алуға заңмен міндеттеу көзделген. Бұл нені береді? Биліктің ойынша, егер осы әрі компаниялар тауарлар мен қызметтерді отандық компаниялардан алатын болса, бұл шағын және орта бизнестің дамып, олардың әрі компаниялар арасында топтасып, қосымша жұмыс орындарын құрып, халықтың табысын арттыруға сеп болмақ. Ал жұмыссыздық мәселесіне келетін болсақ, мұнайлы қала жаңа өзенде мәселен алдағы жылдары 1000-ға жуық жұмыс орнын құру жоспарланған. Мұны Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Мағзұм Мырзағалиев айтты. Реализуется программа по жұмыссыздық деңгейін төмендету мақсатында Қазмұнайгаз компаниясы жергілікті атқарушы органдармен тығыз жұмыс істеп, қолдау көрсетіп жатқанын атап өткім келеді. Осы жылы Жаңаөзенде 1000 адамды жұмысқа орналастыру жоспарланып отыр. Оның ішінде 682 адамды өзен мұнайгаздың қолданыстағы жұмысына орналастыру алгоритмі бойынша қамтысақ, ал 318 адам мердігерлік ұйымдарда қызмет ететін болады. Қапірге сала кетейін, үкімет қабылдаған халықтың табысын арттыру бағдарламасы 2025 жылға дейін жүзеге аспақ. Оны ол үшін 190 миллиард теңгеден астам қаражат бағыттау жоспарланған. Мендегі бар ақпарат осы, Айжан. Ясы, жалпы қарасақ, жоспар, мақсат жаман емес. Және 190 миллиард теңге менің білімше ұлттық қордан алынатын қаржыдан қарастырылады. Ол үшін біз бұған дейінде айтқанбыз, 2022 жылы ұлттық қордан 4,5 триллион теңге қаржы алынады. Міне, оны өздеріңізде көріп тұрсыздар, ол ақша қайда жұмсалады десек, 566 миллиард теңге зейнетақыны арттыруға бағытталса, тағы да 481 миллиард теңге жәрдемақыны көтеруге жұмсалады. Бұл бұған дейінде айтылған ақпараттар, ол не себепті барлығы жүзеге асырылмақша, себебі президент бұған дейін айтқандай, қазіргі таңда 1 миллионға жуық адамның табысы ең төменгі күнкөріс деңгейіне де жетпейді. Бұл соңғы 10 жылдағы ең нашар көрсеткіш. Қазіргі уақытта менің тапсырмам бойынша халықтың табысына арттыруға арналған бағдарлама әзірленіп жатыр деген еді президент. Арнайы бағдарлама әзірленді, халыққа таныстырылды, бірақ сын айтқандар да табылды. Мысалы, мәжіліс депутаты Ерлан Смайылов бағдарламаны әлі де жетілдіру керек дегені есте, себебі инфляция табыс артқан сайын күш алуы мүмкін. Оны дүниежүзілік банк өкілдері де айтты. Нақтысын айтқанда бұлар мынадай статистикалық мәліметті келтірген. Яғни 2021 жылы кедейлік деңгейі 12,4% мөлшерінде болса, 2022 жылы 12%-ке дейін төмендеуі мүмкін. Мүмкін. Қандай жағдайда? Егер инфляция қарқыны баяуласа, ал ол мүмкін бе? Жалпы өздеріңіз білетінде кейінгі кезде инфляция күш алып келеді. Ол жалпы әлем бойынша болып жатқан жағдай. Оны тоқтату мүмкін бе? Және алдағы айда, алдағы маусымда инфляция қарқыны біздің елімізде қандай болады? Оған сай табысты арттыру қаншалықты мүмкін? Я бағдарлама нәтиже бере ме? Қымбатты көрермендер, дәл осы сұрақтарға қазір жауап береміз. Оған дейін тағы да айта кетейін, сіздерде тақырыптың талқылануына атсалса отырыңыздар. Ол үшін экранда берілетін QR-кодты сканерлесеңіздер, біздің әлеуметтік желімізге өтуге болады, және ол жерде күн сауалы берілген. Тағы да қазір қайталап оқып өтем, сіздер атсалысып өз пікірлеріңізді білдіріп сұрақ жолдауларыңызға болады. Оның барлығын мен уақыт қалып жатса міндетті түрде оқып өтуге тырысамын. Ал енді қазір кезекті сұхбатқа берсек, бізге студиямызға келген маман бар, және Skype байланысқа шыққан сарапшылар дайын отыр екен. Ендеше таныс болыңыздар. Студияда Қайрақбай Жанабеков, Қазақстан кәсіподақтар федерациясы төрағасының орынбасары, Ынтымақ салалық кәсіподағының төрағасы, қош келдіңіз арнамызға. Және Skype байланыста Саясат Нұрбек, парламент мәжілісінің депутаты, жастарды экономикаға қажетті кәсіпкерге баулуға бағытталған мамандығым болашағым жобасына жауапты. Студиядан дыбыс келмейді бізге. Skype байланыста Саясат Нұрбек деп айтып өттім. Және Бақытжан Тәжібай, Қазақстан еңбек конфедерациясы республикалық кәсіподақ бірлестігі бас хатшысының бірінші орынбасары, сондай-ақ экономист Нұрмұхамед Маманов. Skype байланысқа шыққандарыңызға алдын ала алғысымды білдірем. Сәлеметсіздер ме? Естіп тұрған жоқпын сіздерді. Саясат мырза, естіп отырсыз ба? Нұрбек мырза.
Нурмухамед Мырза. Мені тыңдап отырсыздар ма? Сәлеметсіздер ме? Әріптестер, я, байланыс нашар сияқты. Сіздер техникалық ақауды жөндегенше, мен сұхбатты бастай берейін. Я, студиямызда Қайыр Ақбай Мырза. Енді жаңғы дайындалып жатқан жалпы халықтың табысын арттыру бағдарламасын көрген боларсыз. Я, неше рет таныстырылымы өтті, халыққа ұсынылды жоба. Осының ішіне менің айтайын дегенім, қазіргі кезде жыл басынан бері сіздерге осы кәсіподақтарға жүгінуші, арызданушы жұмысшылардың қатары көбейді ме? Жоқ, азайды ма? Енді біріншіден жаңағы бағдарлама халықтың арттыру бойынша өте құптарлық, жақсы бағдарлама болашақпен. Жалпы бұл ұсынысты біз біраз жылдар бойы ұсынып келе жатырмыз, өйткені тек қана бір жылда ғана емес, өздеріңіз білесіздер. Былтыр да, биыл да арызданушы саны кәсіподақтар федерациясына 14 мыңға жуық арыз шағымдар түскен болатын. Соның 95% жақсы жалпы жауаптар беріліп, оның ішіндегі ең бірінші талабы еңбек ақыны төлеу, еңбек ақыны көтеру мәселесі. Былтырдың өзінде жалпы 79-ға жуық еңбек даулар болды. Жалпы бұл көрсеткіш біраз жылдармен салыстырғанда өте жоғары көрсеткіш. Өйткені өздеріңіз білесіздер, күнделікті инфляцияның деңгейі көтерілуі, азық-түліктің төмендеуі осыған байланысты халықтың осы мәселе бойынша үлкен наразылық туындады. Біз үкімет тарап болсын, басқалар болмасын, тек қана осы еңбек дауы көтерілген кезде ғана емес, өрт сөндіруші ғана емес, оның ішіндегі болашақта жоспарлап, бағдарламалар құрып, қалай көтеру керек. Жыл сайынғы индексациялау жасау бойынша осындай мәселелерді көтеру керек. Кәсіподақтар федерациясы жалпы үш жақты комиссия болмасын, үкімет тарапынан болсын осы мәселелерді жыл сайын қояды. Ең бірінші, жалпы жыл сайынғы міндетті түрде индексациялау, инфляцияға байланысты, бұны біз заңнама тұрғысынан да, басқа тұрғысынан да қойып келе жатырмыз. Өйткені білесіздер, көптеген статистикалық мәліметтерге бойынша инфляцияның деңгейі көтеріліп, бірақ та жалақы сол қалпында қалады. Еңбек даулар неге көтеріледі? 5 жыл бойы, 10 жыл бойы көтерілмеген көптеген мекемелер бар. Оның ішіндегі ең жалпы жеке кәсіпкерлік, шағын және орта бизнестегі қызметкерлер. Өйткені квазимемлекеттердің ішіндегі мемлекет қызметкерлері болмаса, оларда бағдарлама бойынша жыл сайын болмаса көптеген мәселелер бойынша жалақы өсіп келе жатты. Бірақ та артта қалып отқан осы шағын және орта бизнес, кәсіпкерліктер, оның ішіндегі мұнай саласы болмасын, басқа да салалар артта кенжелеп қалды. Осы мәселені бізді қойып жатырмыз, индексациялау болған жоқ ұжымдық шарттарда. Мысалы, квазимемлекеттерде болды, бірақ та соған қарасты сервис мекемелерде бұл мәселелер қойылмады. Осы мәселелерді біз еңбек ұжымдық шарттар арқылы қойып келе жатырмыз, және де жалпы мемлекеттік басшысы болмаса да басқа да осы мемлекеттердің ішіндегі жұмыс берушілерге осы мәселені алға қоюымыз керек. Қазіргі таңда мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша осы бағдарламаны жүзеге асыру бойынша біздің көріп жатқанымыз көптеген ішіндегі салаларға өзгерістер енгізіп 713 жаңадан жоба қосылады, 125 мыңға жуық жаңадан жұмыс күші көбейеді. Бұл да үлкен көрсеткіш. Оның ішіндегі шағын және орта бизнесті дамыту, өнеркәсіпті дамыту барысындағы оның ішіндегі 4-ге жуық осы мұнай-газ саласындағы зауытты жандандыру, осы мәселелердің барлығы барлық мекемелерге, оның ішіндегі қызмет жасы мекемелерге үлкен көрсеткішін көрсетті деген сеніміз мол. Қайыр Ақбай Мырза, қараңыз енді, сіз әлі де арызданушылар бар дедіңіз, 14 мыңға жуық арыз шағым түскен, ол жалақыға қатысты көбінесе. Және оның дені шешіліп жатыр дедіңіз. Әрине, жақсы ол шешімін тапқаны қуантады. Бірақ десе де, әлі де көптеген жекеменшік компанияларда жалақының артпағанын білеміз. Осыған байланысты, сіздер осы табысты арттыру бағдарламасына қандай да бір өз ұсыныстарыңызды енгіздіңіздер ме? Әрине, енгіздік. Нақты қандай? Біріншіден, біз еңбек ақы төлеу бойынша жүйесін жетілдіру. Оның ішіндегі, жаңа алдында айтып кеткенде, міндетті түрде индексация жасау керек. Екіншіден, осы әсіресе ұжымдық шарт. Қазіргі таңда бізде 16917 бастауыш ұйымымыз бар, 16212-сінде ғана ұжымдық шарты бар. Бірақ та басқа да әсіресе шағын және орта бизнесте ұжымдық шарт жоқ. Осы ұжымдық шарттың деңгейін көтеру керек. Неліктен? Өйткені ұжымдық шартты қол қойғаннан бастап, оның ішіндегі жұмыс беруші де жұмысшының арасындағы еңбек мәселелері көтеріледі. Оның ішіндегі әлеуметтік пакет. Әлеуметтік пакетті көтерілсе,
тек қана жалақ қана емес, оған қосымша, мысалы, сияқылар, қосымша басқа да әлеметтік пакеттерін көтерілу байынсы, олардың жалақылы көтеріледі. Мәселен, мысалы, қаржамас мекемесін айтайық, Маңғыстау облысында бір адамға жылына шаққан кезде 2 миллионға жуық тенге бір адамға бөлінеді ұжым шарт арқылы. Ол да жоғары көрсеткіш. Кейбір мекемелерге 500 мыңнан 700 мыңға жуық ұжым шартын деңге әлемет пакеттері көтеріледі. Осыған байланысты... Дәл осындай мәселе кезбе, жаңағына мен бағдарламамыздың басында айтып өттім, ол сіздердің назарларыңызда ма, жоқ па? Әрине, кезбе мекемесінде бізде кәсіподақ бастауыш ұйымы бар. Осы бастауыш ұйымның ішіндегі қазіргі қойылып отқан мәселесі, жаңағы жалақ мәселесі, оның ішіндегі ұжымдық шарт мәселесі, оны жыл сайын көтеріліп келе жатырмыз. Қазіргі таңда шешім тауып келе жатыр. 11 сағаттан 12 сағатқа ауысу бойынша, өйткені КРС-ПРС жұмыстарында көбінесе Маңғыстау өңірінде тек қана осы мекеме ғана осы 12 сағатқа ауыспаған болатын. Осы мәселелерді қою бойынша қазіргі жұмыс берушінің тарапынан да жалпы осы әлеуметтік әріптестіктің арасынан шешімін табуға жұмыс, үлкен жұмыс атқарып келе жатыр. Қарақбай мырза, қарап отырсақ, не себепті деймінде осындай жағдайларды митингке шығармай-ақ шешпейміз? Бір ғана мысал, жалпы көп жағдайды Жаңаөзен жақтан көтеріп жатады. Олар шындығында өздерінің дауыстары билікке жетпегеннен кейін осындай қадамдарға баруға мәжбүр. Ал былай қарайтын болсақ, оны осы жаққа жеткізбей-ақ сол жерде шешуге болатын еді. Мұндай мәселелер жалпы еліміз бойынша көп және алдағы уақытта осы... Бұл мәселе, мен ойымша, әлеуметті әріптесті дамыту керек. Жайден жай халық еңбек дауына шықпайды. Ол біріншіден қағаз түрінде де, жазбаша, ауызша да айтады жұмыс берушіге. Жұмыс беруші оны тыңдау керек. Оны кішкене болса да орындауға атсалысу керек. Енді табысты арттыру бағдарламасы жүзеге асқан кезде осы мәселелер бола ма, болмай ма деген сұрақ туындайды. Қазір мынадай болжамды келтірейінші, үкімет мүшелері келтірген ақпарат, бұл жерде жалпы ішкі өнімдегі жалақы үлесі 2021 жылы мысалы 31,2% болса, қазіргі кезде 2025 жылға 38,4%-ке дейін көтеру көзделген. Табыстың ең төмегі күнкөріс деңгейіне жетпейтін халықтың үлесі қазір 5,3% деңгейінде болса, 2025 жылы 3,5%-ға төмендейді. Ал еңбек табысының үлесі 2021 жылы қазіргі кезде 70,3% болса, 2025 жылы 82%-ке дейін жетеді екен. Бұл премьер-министр Кезет сайтынан алынған ақпараттар. Қарап отырсақ, болжам жақсы. Бірақ оған жетуіміз қаншалықты мүмкін. Саясат мырза, байланыста болсаңыз, егер техникалық ақау жөнделген болса. Естіп тұрсыздар ма мені? Иә, сәлеметсіз бе, тағы да естіп тұрмыз енді. Сәлеметсіздер мен. Болжамдар өте жақсы қарап отырсақ. Орындалуы қаншалықты жүзеге асады? Енді біріншіден бұл өте күрделі бағдарлама. Бірақ неліктен бұл бағдарлама маңызды, қарасаңыздар, соңғы бірнеше айда президентіміз бірнеше үлкен бастамаларды кешенді конституциялық реформаны, саяси реформаны бастап кетті. Жалпы фокус сол саяси реформаларға кетіп болды. Ал экономика саласында, былай қарасаңыз, кешенді бірақ қана бағдарлама осы халықтың кірісін табысын арттыру бағдарламасы. Индикаторлар өте жоғары алынған. Ол индикаторларды жүзеге асыру қиын болатын шығар. Бірақ енді бүгін мені білесіздер үлкен брифинг өтті. Самұрық қазына әл-ауқат қорының негізінде 8 негіз үлкен қадамнан немесе бөлімнен құрастырылған бағдарлама. Біріншісі бүгінгі талқылауға салынған ол 1 миллионға жуық бюджет саласы және квази мемлекеттік сектордың өндірістік персоналдың еңбек ақысын көтеру. Ол бүгінгі сөздің әңгімесі талқылауға салынған, яғни дәрігерлер, мұғалімдер, ғылыми қызметкерлер, мемлекеттік бақ қызметкерлері, квази госсектордың басқарушы емес өндірістік персоналы бірінші, яғни 200 мыңға жуық квази госсектордың өндірістік персоналы, 850 мыңға жуық сол мемлекеттік бюджеттік салық қызметкерлер. Бұл, яғни бағдарламаны алатын болсақ, екі үлкен топ шаралар көзделген. Біріншісі ол тактикалық, яғни қазіргі жұмыс істеп жүрген адамдардың жалақыларын көтеру, бизнесті, өндірістік компаниялар, инвестициялар құру, жаңа жұмыс орындар құру,
экономиканы тараптандыру, импортты алмастыру, екінші стратегиялық, яғни ол мектептен басталу керек. Ол сол бағдарламаға, сол бағдарламаның бағытына мен өзім жауапты болам жеке басым. Ол мына кәсіптік бағыттау жүйелі түрде мектептерде енгізу, мемлекеттік және мемлекеттік емес жоғары кәсіптік білім орындарының бағдарламалардың жаңарту түбегейлі сол стратегиялық үлкен бір топ шаралар. Енді бір ауыз сөзбен сіздің сұрағыңыз айтқанда қиын болады. Ол индикаторлар, көрсеткіштер шын мәнінде де өте жоғары сондай бір деңгейде алынған. Бірақ қазіргі таңда ол бағдарламаны бағалайтын болсам, жеке сарапшы ретінде кешенді бағдарлама тек қана бір бағытта емес, стратегиялық та, тактикалық та білім беру, біліктілікті көтеру, кәсіптік бағыттауды енгізу жағынан да қамтамасыз етілген бағдарлама, бәрі дұрыс енгізілсе, шын мәнінде де халықтың табысын көтеруге мүмкіндігіміз бар. Түсінікті. Менің білуімше, қазіргі кезде бізде табысты арттыру бойынша нақтысы индексация жүргізіліп жатыр. Жыл сайын сол инфляцияға байланысты ақшаны табысты теңестіру. Нұрмұхамед мырза, сіздің ойыңызша, мына 2025 жылға дейін жасалған жоспар, иә, жаңа ғана мен сызбаны көрсетіп өттім. Ол жерде жалақы үлесі 31-38.4% дейін өседі деп көрсетілген. Сіздің ойыңызша, бұл арттыру ма, әлде тағы да сол индексация ма? Бір саламатсыздар ма, есіп? Сәлеметсіз бе, естіп тұрмыз. Негізі бұл бағдарламаның төңірегінде жаңағыдай халықтың нақты жалақысын көбейту туралы көп қарастырылған. Бұл бағдарламаның төңірегінде негізі біраз затты айтуға болады, бірақ соның ішінде ең қатты мән беру керек зат ол халықтың нақты табысының өсуі. Және нақты табыс өсетін болса, біздің халықтың табысын жыл сайынғы инфляция жеп қоймайды. Сосын тағы да бір маңызды қарастыру керек зат, бұл жердегі біздің жаңағыдай жалақыны, жалақы деңгейін халықтың елде болып жатқан инфляция деңгейінен әлде қайда арттыру. Қазір кезде біз соңғы индексация жүргенін білеміз, бірақ ол индексацияның өкінішке орай жасалған деңгейі қазіргі нақты шын инфляцияның деңгейінен әлде қайда аз болды. Сәйкесінше, қазіргі жылдың өзінде біздің халықтың нақты табысы өкінішке орай төменде отыр. Бірақ статистикалық тұрғыда біз белгілі бір өсімді көреміз, жалақының белгілі бір өсіп жатқанын көреміз. Бірақ біздегі шын инфляция ол 15%-дан 18%-дың арасында, бірақ бізге ұлттық банк беретін ақпаратына сәйкес жасалған индексация ол небәрі 9.8%-пен жасалған. Яғни бұл жерде жаңадай осы бағыттағы индексациямен жүретін болсақ, яғни шын инфляцияның деңгейімен емес, жаңадай ұлттық банктің берген инфляция деңгейімен жүретін болсақ, өкінішке орай 2025 жылға дейін халықтың нақты табысы өспейді. Бірақ бұл бағдарламаның төңірегінде шынымен де жаңадай үлкен стратегиялық жобалар қарастырылған. Шынымен де кешенді келген біздің мемлекетіміздің ұсынған алғашқы бағдарламалардың бірі деп қарастырса болады. Өйткені қазір кезде көптеген жұмыс орындарын ашуға байланысты, халықты переквалификацияға байланысты, NEET жастары туралы сияқты өте үлкен мәселелер қарастырылған. Сәйкесінше, бұл бағдарламаның төңірегінде біз жаңағыдай біздің халықтың табыс деңгейі, яғни нақты табыс деңгейі өседі деген сенім бар. Бірақ бұл бағдарламаның барлығы реализацияға байланысты болады тағы да. Түсінікті. Бақытжан мырза, мені тыңдап тұрсыз ба? Естіп тұрсыз ба? Бақытжан Арынұлы, сіз өзіңіз осы табысты арттыру бағдарламасымен таныстыңыз ба? Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Басында айтылған сарапшылармен де толық келсем, бағдарламамен танысқанбыз. Ол жерде көрсетілген негізгі жолдары бар, ол жалпы қызметкерлердің жұмысшылардың табысын көтеру бойынша, жалақыны өсіру бойынша орындалып жатқан іс-шаралар. Сонымен қатар қосымша ұмытпауымыз керек, ол жанама жолдары дегені бар, ол жаңадан жұмыс орындарының ашылуы, жастарға жұмысты қамтамасыз ету, сосын жалпы тиімділікті арттыру бойынша өте маңызды іс-шаралардың бірі ол бағалардың реттелуі, олардың өспеуін қадағалау.
Сосын, тағы да бір маңызды дегеніміз, ол мынау оқу бойынша, емделу бойынша халықтың қол жетімділігін орындау. Сондықтан осындай іс-шаралар кешенді түрде осының бәрі бағдарламада ескерілген, бірақ жаңа сіз сұрақ қойдыңыз орындалу бойынша. Біз енді кәсіподақ ретінде белгілі бір күмәніміз бар орындалуына, өйткені Саясат Мырза да айтып кетті, өйткені өте жоғарғы деңгейде талаптар қойылған, соны жүзеге асыру бойынша белгілі бір күмәніміз бар, өйткені неліктен деген кезде қазіргі кездің өзінде біз кәсіподақ пен және де үкіметтің арасында бас келісімге қол қойылған еді өткен жылы. Бұл жерде де көп өзгерістер қарастырылған болған. Соның өзі орындалу қазір белгілі бір кедергілерге тап болып отыр, өйткені жүзеге асуы қиындықтарын өзін көріп отыр. Өйткені өкіметтің көзқарасы жалпы жаңа кәсіподақтар тарту бойынша, мынау заңдарды қарастыру бойынша кәсіподақтарды араластыру толық қамтылмаған деп ойлаймыз, және солай екенін айту керек біз. Мысалы, 131-ші конвенция бойынша халықтың хал жағдайын көтеру бойынша, табысын көтеру бойынша 131-ші конвенцияны ол халықаралық еңбек ұйымын біз соңғы жылдары қарастырып парламентке ұсынуымыз керек еді. Бұл конвенцияның маңыздылығы неде деген кезде халықтың табысын есептегенге де ол жеке адамның табысын ғана емес, ол жалпы отбасының табысын ескеріп солай есептелу керек жалақы. Сонымен қатар ең төменгі жалақының есептелу қазіргі кезде біз бәріміз білеміз, президенттің тапсырмасымен басында 42500-ге, қазіргі уақытта 60000-ға көтерілген, шынайы оны объективті түрде есептелуі қолға алынбаған әлі күнге шейін. Біздің кәсіподақпен жасалған анкета толтыру арқылы, жалпы сұрау арқылы жасаған есебіміз бойынша, анализ талдауымыз бойынша қазіргі жалақы, ең төменгі жалақы дегеніміз 90000 теңгеден кем болмау керек. Сонымен қатар халықаралық еңбек ұйымы да өзінің ұсынысын береді есептелу бойынша қалай методологиясы, әдістемесі бар екен. Сол әдістемені бізде үкіметке ұсынғанымен әлі оның жүзеге асуы, орындалуы әлі де қолға алынбаған. Сондықтан да біз белгілі бір күмән келтіреміз. Жалпы мына бағдарламаның өзі өте қағаз жүзінде өте жақсы жазылған. Қағаз жүзінде арасында біздің елімізде көп нәрсе жақсы жазылады, бірақ орындалуына келгенде ақсап қалатыны өкінішті. Бұл жолы табысты арттыру бағдарламасы енді президенттің өзінің тапсырмасымен жасалып жатқандықтан орындалуы соншалықты мұқият болады деген үміттеміз. Десе де оған барлығымыз атсалысуымыз керек сияқты. Мысалы, сіз болып, біз болып, қоғам белсенділері, кәсіподақтар барлығымыз бірде атсалысып, шикіліктерін назарға ұсынып, алып шығып, оны талқылап осылай көрсететін болсақ, менің ойымша ол түзелмейтін нәрсе емес. Солай емес пе, Саясат Мырза? Алдағы уақытта жалпы осылай өздерінің ұсыныстарын енгізгісі келген халық өз ойларын сіздерге жеткізсе, ол қарастырыла ма, мүмкін бе ондай? Әрине, біріншіден мына қарасаңыз, мына бағдарламаның жүзеге асырылуы форматы өзгеше. Біріншісі, бағдарламаның түрлі-түрлі бағыттарына шенеуніктер емес, мына өзім секілді депутаттар, белсенді қоғам қайраткерлері, мысалы мына әлеуметтік кәсіпкерлікке Емин Әскеров, мына былтырғы әлеуметтік жылдың ең үздік әлеуметтік кәсіпкері Алмаз Жали жеке секторда өзінің мықты сондай продюсерлік компаниясы Brave Talents болған сондай кәсіпкерлер. Яғни бұл бағдарлама шын мәнінде де халықтық бағдарламаға болуы тиіс. Түрлі-түрлі бағыттарына шенеуніктер емес, осындай белсенді қоғам қайраткерлері қатысып отыр, солар жауапты болады. Тегін біз өзіміздің уақытымызды, энергиямызды осы бағдарламаның жүзеге асыруына жұмсаймыз. Екіншіден, бағдарламаның жүзеге асырылуы бүкіл әкімдер, яғни облыстық, қалалық, аудандық, ауылдық деңгейлерде олардың
жұмысын бағалау жүйесіне енгізілген. Яғни бұл бағдарламаның көрсеткіштері енді әр әкімнің көрсеткіші болып саналады. Оны арнайы үкімет қазір бақылауды ұстайды. Үшіншіден, бұл бағдарламаны біз кеңінен талқылайтын боламыз. Кейізге, яғни осы екі күннен бастап, өңірлерге шығып, осы белсенді топ әр өңірді аралап, осыны түсіндіріп, бұл бағдарламаны ұсыныстарды жинаймыз. Яғни бұл бағдарлама әрине кейбір жергілікті өңірлік ерекшеліктерді қамтамасыз ету етпеуі мүмкін. Сондықтан сол өңірлерде жүріп, біздің мына депутаттардық топтарда, депутаттық сауалнамаларда бүкіл аппарат, былай қарасаңыз, өкілетті аппаратты, атқарушы аппаратты осы бағдарламаның аясында жұмыс істейтін болады. Сондықтан мен де осы бүгінгі алаңымызды қолданып, көрермендерімізге мынандай бір үндеу тастағым келеді. Осы бағдарламаны мұқият қараңыздар, зерттеңіздер, бір ұсыныстарыңыз болса, өңірлік бір ерекшеліктеріңіз болса, жүзеге аса алмай қалатын немесе бір болмай жағдайлары болатын жағдайда мына арнайы жобалық офисіміз болады. Ол офис, жобалық офистің де телефондарын, бүкіл контактілерін жіберетін боламыз. Ашық түрде хабарласыңыздар, білдіріңіздер, біліп жүріңіздер. Біз де жобалық офис ретінде осы бағдарламаны жүзеге асыруға атсалысып, бірге жұмыс істеп жүзеге асырайық. Үлкен рахмет. Иә, саясат мырза, бұл ақпараттарды алдағы уақытта жариялап, ашық түрде халыққа қолжетімді түрде болуын қадағалаймыз. Менің айтайын дегенім, жаңа сіз өңірлер бойынша деп айтып өттіңіз, иә? Осы орайда біз тағы да бір мәліметті келтіре кетпекпіз. Ол ең төменгі күнкөріс деңгейі. Жалпы аймақтар бойынша қарайтын болсақ, бірінші орында Түркістан облысы, иә, 9.8% ол жақта ең төменгі күнкөріс деңгейі. Одан кейін Қызылорда, Шымкент, Батыс Қазақстан, Ақтөбе және Қарағанды, Маңғыстау, Солтүстік Қазақстан, өздеріңіз көріп тұрғандай, ол жақтарда да ең төменгі күнкөріс деңгейі бойынша рейтингтің, антирейтингтің көш басында. Енді осы өңірлердегі жағдайда алдағы уақытта назардан тыс қалмасы үшін Қайрақбай мырза, сіздер қандай да бір ұсыныстар ол жақтардан жинайсыздар ма, аласыздар ма? Тағы көрермендеріміз үшін айта кетсеңіздер, әріптестеріміз уақытта аяқталуға жақын деп белгі беріп жатыр. Өте орынды. Әрине, осындай біздің өзімізде де әлеуметтік мәселелер бойынша, экономикалық тұрғысында өзіміздің көптеген анализдерін жасаймыз. Әрбір өңірде өзіміздің офистеріміз бар, кәсіподақтар орталықтары бар, заң клиникалары бар. Осы байланысты бірлесіп жасаймыз деген өзіміздің жоспарымыз бар. Соны халықпен бірге, өйткені ең бірінші біз ақпаратты осы қарапайым еңбек адамдарын аламыз. Оның ішінде бастаушы ұйымдары қандай өздерінің қиналып жатқан сұрақтары бар, қандай мәселелер бар, соларды біз ала отырып, оларды өзіміз деңгейде, салық деңгейде, одан кейін республикалық деңгейде, аумақтық деңгейде өзіміздің келісім арқылы, болмаса комиссия арқылы жеткізуге өзіміз жұмыстарымыз, жоспарларымыз бар. Енді бұл тарапта да жаңа да әріптестерім де жақсы атап өтті. Мониторинг жүргізген кезде қоғамдық пікірді де қалыптастыру керек. Оның ішінде кәсіподақтар да оған белсене атсалысады. Және де басқа да өңірлерде қалай жасау керек, не істеліп жатыр, осы мәселелермен бірлесе отырып, бұл мәселені қадағалап, қарап, қалай мәселе іс жүзіне асып келе жатыр, оны бірлесе атқарады деген сеніміз бар. Бірақ Бақытжан мырза айтып өткендей, олардың ұсыныстары сияқты бұл жұмыстарда қалыс қалып қоймаса болғаны, иә, оны да менің ойымша міндетті түрде бақылауда, назарда ұстау керек. Өйткені сіздерге өздері арызданып шығатын адамдардың мәселесі, ол қалай болғанда да қарапайым халықтар екені түсінікті. Бізге берген уақыт аяқталуға жақын, қымбатты көрермендер, осы орайда тағы да бір мәліметті келтіре кетейін назарларыңызға. Жалпы осы күнкөріс деңгейі бойынша, жалпы кедейлік мөлшері бойынша елдердің тізімін анықтаған едік. Ол жерде қарайтын болсаңыздар, Дүниежүзілік банктың келтірген мәліметіне қарасақ, бірінші орында әрине Африка елдері, одан кейін ТМД елдері кіреді, ол қатарда біздер де бармыз. Мысалы, 194 елдің ішінде Қазақстан кедейлік деңгейі бойынша 117-ші орында, бізден кейін Ресей тұр. Ал бізге дейін Тәжікстан, Өзбекстан, Армения, Әзербайжан, Түркіменстан. Міне, оны өздеріңізде көріп тұрсыздар. Және ең кедей елдердің басында, былайша айтқанда, Бермуд аралдары бар. Біз осы 194 елдің ішінде 117-ші орындамыз. Табысты арттыру бағдарламасы алдағы уақытта жүзеге асқан жағдайда біздің көрсеткішіміз жақсарат деген
үміттеміз. Студиямызға келгеніңізге алғысымды білдірем. Қымбатты Skype байланысқа шыққан спикерлер, сіздерге де алғысым шексіз. Бағдарламаның орындалуын барлығымыз бірге назарымызды ұстап, халыққа міндетті түрде пайдалы, тиімді ақпарат беріп тұрайық деп айтқым келеді. Амандықта жүзейік. Қымбатты көрермендер, біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Жағана кедей елдердің рейтингісін айтып өттім. Ол жерде Қазақстан 117-ші орында болса, Үндістанда бұл тізімде бар. Және ең айта кететін жағдай, ол жақта қазір жағдай мәз емес екен. Оны әріптесім Рустам Байдәулет әлем жаңалықтарында айтып беруге әзір. Қайырлы күн, Рустам. Армысың, Айжан. Үндістанда менің білуімше қазіргі кезде кедейлер саны артып, тіпті мектепке бара алмай жүргендер саны көбейген дейді, рас па? Иә, дұрыс айтасың. Соңғы статистика бойынша Үндістан халқының 75% кедейлік деңгейінде өмір сүреді екен. Бұл 75% дегеніміз шамамен 1 миллиардқа жуық халық. Олардың жартысына жуығы таза ауыз суға, қарапайым ауыз суға қол жеткізе алмай отыр. Ал тіпті бұрынғы уақыттарда бизнесмендер балаларын қымбат мектептерде оқытса, элитный мектеп дейді ғой сондайда, ал қазіргі уақытта тіпті тегін мектепке орналастыру үшін орын жоқ болып жатыр екен. Жағдай осындай. Демек жағдай, шыны керек қазіргі кезде ол әлем бойынша болып жатқан проблема, инфляция қарқын алғандықтан көп елдер оған төтеп бере алмай жатыр. Сөз өзіңде. Рахмет. Ресей Украинадағы Одесса қаласына шабуыл жасап, салдарынан бір жас өспірім жан тапсырды. Бір бала ауыр жараланған, зымыран жатақханаға түскен. Оның жанындағы церковті қирады. Өткен аптада Ресей әскері Одессаның әуежайын жермен жексен еткен. Оны қайта қалпына келтіру мәселесі әлі талқыланған жоқ. Басқыншылар Донецк облысына қарасты ең ірі инфрақұрылымдарды да әуеден атқылап жатыр. Мариупольдағы Азовсталь зауытын паналаған азаматтар қауіпсіз жерге шығарыла бастады. Олар Запорожье қаласына жеткізіледі. Бірақ Ресей әскері бақылауын алған қаладағы эвакуация туралы келісім кез келген сәтте жойылуы мүмкін. Украинаның сыртқы істер министрлігі осылай дейді. Себебі қаланы басып алғандар тағы да шабуыл жасауы мүмкін. 5 күн бұрын Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Ресей және Украина президенттерімен кездесіп, зауытта қалған әйелдер мен балаларды және қарттарды қауіпсіз жерге шығару туралы келісімге келген болатын. So far, I can comment, Осы жұмысты ұйымдастыруға кіріскен ұлттар ұйымы мен Халықаралық Қызыл Крест комитетінің жұмысына ризашылығымды білдіремін. Эвакуация аяқталғанша күтуіміз керек. Қазір бұл жұмыс қыл үстінде. Келісім кез келген сәтте орындалмай қалуы да мүмкін. Әзірге бейбіт тұрғындар ғана сыртқа шығарылып жатыр. Ол жерде әскерилеріміз де бар. Сондықтан біз Мариупольдегі азаматтардың барлығын қауіпсіз жерге көшірмейінше барымыз салып жұмыс істейміз. Ал Ресей импортын алмастыруға көшкен Еуропалық одақ Африка елдерінен қуат көздерін алу үшін келісім жасауға кірісті. Құжат осы айдың соңына дейін дайындалуы тиіс. Кәрі құрлықтағы мемлекеттер Ангола, Нигерия және Сенегалмен энергетика саласы бойынша байланыс орнатпақ. Осы уақытқа дейін еуропалықтар Ресей газының 40, мұнайының 27, көмірінің 46% сатып алып келген. Осынша импортты алмастыру әрине оңай емес. Ресейге қарсы санкциялардың 5-ші пакетіне сәйкес тамыздан бастап көмір тасымалдауға тыйым салынады. Рубльмен газ сатып алғандар қара тізімге енуі мүмкін. Себебі бұл санкция режимін бұзу болып саналады. Ақштың қаржы министрлігі Газпромның Германиядағы еншілес ұйымына 42-тің 30-на дейін негізгі компаниямен байланысуға рұқсат берді. Негізі Газпром наурыздың соңында Газпром Германия капиталынан шыққан. Яғни оған тиесілі активтерге еш қатысы жоқ. Сосын холдинг уақытша германиялық энергетикалық реттеушінің бақылауына берілген. Естеріңізге салайын, Берлиндегі билік Ресей өнімінен бірден емес біртінде бас тартатынын, келесі жылы оған мұқтаж болмайтынын мәлімдеген. Германия Үндістан мен климат дағдарысына қарсы бірге күресіп, баламалы қуат көздерін пайдалану бойынша байланыс орнатпақ. Сол үшін немістер осы мақсатқа 10 миллиард евро бөлді. Үндістан үшін Еуропалық одақ құрамына кіретін елдермен еркін сауда қатынасын орнату маңызды. Бүгін қол қойылған келісім негізінде тараптар 2030 жылға дейін байланыс жасайды. Үндістанның премьер-министрі алдағы уақытта Франция және Данияға да барып, алыс-берісті жақсарту мақсатында кездесу өткізеді.
Халқының саны көп болғандықтан Үндістан экономикалық жағынан климатты қорғау бойынша да басты ойыншылардың қатарында. Бұл біз жаңа ғана қойылған келісім негізінде әріптестік байланысты орнату үшін өте маңызды. Олардың ауыл шаруашылығы сияқты саланы дамытуға өз үлесімізді қосатынымыз үшін қуанамыз. Үндістандықтарды инфляция қинап барады. Балаларын жекеменшік мектепке тасып, сапалы білім алсын деген ата-аналар ақысын төлей алмағандықтан оларды оқудан шығарып алып жатыр. Себебі оқу ақысы 10%-ға қымбаттап кеткен. Күнделікті алатын азық-түлік те 25%-ға шарықтаған. Соның салдарынан жекеменшік мектепте оқитын 90 миллион бала тегіне ауысқан. Үндістандағы халықтың 40%-ға жуығы пандемияға дейін балаларын ақылы оқытқан. Кейін онлайн жүйеде береке болмаған. Оның үстіне оқу ақысы көтерілген соң, оларды бәсекеге қабілетті емес мектептерге тасуға кіріскен. Басында оқу ақысын бөліп төлегенбіз. Кейін қалған жабуға шама жетпей, баламды мемлекеттік тегін мектепке ауыстыруға мәжбір болдым. Қымбатты көрермен, Айжан шетелден келіп түскен ақпараттар еті осындай болды. Я Рустам, жалпы геосаяси жағдайларға байланысты ма, әйтеуір кейінгі кезде ковидке қатысты ақпараттардан сәл пәл алыстап қалғанымыз белгілі. Оны, я, оған қатысты біраз мәліметтер бар екен, әріптесіміз Нұридин Бидосов сол туралы өзінің бағдарламасында әзірлеген. Нұридин, қайырлы күн, сонымен коронавирусқа қатысты қандай мәліметтеріңіз бар? Амансыз ба, Айжан? Армысыздар көрермен. Шынды керек, геосаяси жағдай ұшқаннан бері коронавирустың үні естілмей қалғаны рас. Бұл пандемия шынымен де басылды ма? Әлде індетке біз мән бермей қойдық па? Оған енді көп тоқталмай қояйын. Менің айтайын дегенім, кейінгі уақытта қайтадан ковид жайлы бірен саран жаңалық көзге түсіп қалатын болыпты. Онысы қалай деп, әлде қашан ұмыт қалған тақырыпты қайта қарап шықтым. Тапқанымен бөлісе отырайын, артық болмас. Сонымен, 2 жылдан бері адамзаттың 2 аяғын бір етікке салған пандемия басылды ма? Дүние жүзілік денсаулық сақтау ұйымы не дейді? Бізде қандай ақпарат айтылып жатыр деген бірнеше сауал ойыма келгені рас. Дүние жүзілік денсаулық сақтау ұйымы әлі пандемияның қауіпі сейілген жоқ деп ақпарат таратып жатыр. Бірақ геосаяси жағдайдың қасында олардың үні естілер емес. Я, коронавирустың таралу қарқыны әлем елдерінде бәсеңдегенімен пандемияны әлі адамзат женген жоқ депті ұйым басшысы Тедрос Гебрейесус. Бір сөзбен айтқанда, дүние жүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирусты бір сәт бақылаусыз қалдыруға болмайды. Оның салдары біз ойлағаннан да қиын болуы ықтимал деген ескертулерді айтып жатыр. Бірақ оны да кезекті бір жай ақпарат ретінде тақырыбын оқып өте шығамыз, ішіне үңілмейміз. Бәлкім пандемия деген сөзден шаршаған шығармыз, әлде оны жеңдік деп ойлап жүрміз бе? Бұл сауалға танымал кәсіпкер Билл Гейтстің өз айтары бар екен. Шыны керек болжам айтатын әдеті де бар. Естеріңізде болса, заманның тыныш уақытында пандемия жайлы алғашқылардың бірі болып айтқанын оқып едім. Сонымен Билл Гейтс не дейді? Жақын арада пандемия тоқтайды дегенге алданып қалмайық депті. Пандемия одан да бетер өрши түсуі әбден мүмкін. Біз әлі пандемияның ең ауыр түрін еңсерген жоқпыз деп ескертіп жатыр. Әрине, сенгін келмейді, бірақ сақтықта қорлық жоқ дегенді де естен шығармасақ артық етпес. Шыны керек, пандемия басылды деп бірқатар елдер ПТР тестті мүлдем алып тастады. Екпе салу қарқының бәсеңдегені де байқалады. Тағы да басқа сақтық шаралары қазір жоқ. Бізде де қазір бұрынғыдай талап қатты емес. Маска тақпаймыз, ашықты ұмыттық, жүріп тұруымыз еркін. Пандемияға дейінгі еркін қарбаласқа қайта оралып жатқан жайымыз бар. Елдегі ковидтің статистикасы да алаңдайтындай емес.
Бірақ басқасы басқа, Қытай бұл жағынан әлі сақтықты уыстан шығармай отыр. Шанхай қаласында қайта вирус өршіп, карантинге жабылып, оның таралып кетпеу үшін барын салып жатқан естіп отырмыз. Оның өзінде бұл жаңалыққа жай үстіртін қарадық. Әрине, бәле шақырып отырғаным жоқ, бірақ коронавирустың қандай жау екенін білеміз. Пандемия қайта құтырар болса, онда дәл қазіргі жағдайда індетке қарсы тұрар қауқар табамыз ба? Ал салдары қандай боларын түсіндіріп жатудың өзі артық деп ойлаймын. Сондықтан болар еліміз сақтық шарасын мұқтауға кіріскен сыңайлы. 5 мамырдан бастап елімізге сырттан келетін жолаушыларға талап күшейтіледі. Бұл еліміздің бас санитар дәрігері Есмағамбетова ханым қол қойған қаулыдағы талаптың бірі. Яғни сырттан елге оралатын өз азаматтарымыз да, шетел азаматтары да міндетті түрде коронавирусқа қарсы вакцина барын растайтын құжатты ұсынуы тиіс. Ал ол болмаған жағдайда міндетті түрде ПТР тесттің нәтижесін көрсету керек. Дегенмек, бұл дегеніміз сақтықта қорлық жоқ дегеннің алғы шарты деп түсіндім. Ендігісі өзімізде сақтық шарасын әсте естен шығармасақ деген ой келгені рас. Сіздер не айтасыздар? Әзірге айтарым осы. Нұридин, расында сақтықта қорлық жоқ. Қытай елі сияқты бізде қауіпсіздікті ұмытпасақ деген пікір. Рахмет ақпараттарыңызға. Ендігі кезек IT жаңалықтарында жалпы осы коронавирусқа қарсы кейінгі кезде біршама IT жаңалықтардың технологиялары болғанын білеміз. Тағы да жалғасы бар мекен әлде расында коронавирус сәл бәсеңдегеннен кейін ол да тоқтап қалды ма? Ернар, қайырлы күн. Қайырлы күн, Айжан. Коронавирусқа қатысты бір қандай да ақпараттар бар ма? Ақпарат болғанда тың жаңалықтар, оны тоқтату, онымен күресу деген сияқты мүмкін бір жаңадан жасалған IT технологиялары бар шығар. Шыны керек естімеппін. Сіз өзіңізде бірінші рет естуім бар бұл туралы. Бүгінгі топтама жаңалықтар сәл бөлек болып тұр. Естімесең, мен айтайын. Мысалы, біз бұған дейін түскі форматта еліміздегі IT технологиялар тақырыбын көтерген кезде, біздің елімізде осы санитарлық қауіпсіздікті қадағалау бойынша, жалпы осы түрлі вирустардың алдын алу бойынша жас аты жөнін қазір ұмытып тұрмын. Стартап маманы өте бір жақсы идеяны ұсынған және оны Жапон елі сатып алмақ болғанын білемін. Қазіргі кезде қаншалықты жүзеге асты аспады білмеймін, бірақ сол мәліметті тағы да бір қарап көру керек екен. Тамаша, демек жалпы жаңа технология жаңалықтар шыны керек дәл осындай жаман аурудың алдын алса, бұл құба-құп іс. Бүгінгі топтамаға келетін болсам, мен бүгінгі топтамада сәуірдің ең қуатты смартфондарымен таныстырмақпын көрермендерімізді. Бұдан бөлек енді бәріміз білетін Tesla-ның жаңа мүмкіндіктері шығып жатыр және де Google әзірлеген жаңа смарт сағатты таныстырамын. Осы және өзге де ақпараттар алдағы 5 минутта таныстыруға әзірмін. Тағы да таң қалдырмақшысың ғой бізді. Дәл солай, рахмет Айжан. Antutu порталының сарапшылары Android смартфондарының арасындағы ең қуатты құрылғылардың рейтингісін жасап, көш басын бастап тұрған Xiaomi-дің арнайы геймерлер үшін арналып құрастырылған смартфоны Black Shark 5 Pro. Мамандар оның қуаттылығын 10627 ұпайға бағалайды. Екінші орында Red Magic 7 Pro ақылды аппаратына тиесілі. Үздік үштікті Lenovo Legion Y90 аяқтайды. Бұдан өзге алғашқы ондыққа іліккен смартфондар қатарында Vivo X80, IQ9, IQ9 Pro, Vivo X Note, IQ Neo 6, Xiaomi 12 Pro мен Realme GT 2 Pro кірді. Айта кету керек, аталған смартфондардың дені Snapdragon процессорлармен жабдықталған, тек Vivo X80 құрылғысы Dimensity 9000 атты процессор аясында жұмыс істейді. Apple өнімдері сарапқа салынбады. Google әзірлеген Pixel Watch ақылды сағаттары флагмандық модельге айналады және нарық көшбасшысы Apple Watch-пен бәсекеге түседі. Мұны 9to5 Google ашқан алдағы жаңалықтың сипаттамалары көрсетеді. Басылым авторларының айтуынша, Google-дің алғашқы смарт-сағатты 300 мАч сағатты сыйымдылығы бар батареяны емденеді. Ең бастысы, гаджет ұялы желілерге қосылу мүмкіндігіне ие болады. Бұл бастамалар Google-дің смарт-сағаттар нарығына ерекше зер салып жатқан байқатады. Компания Pixel Watch-ты Apple Watch немесе Samsung Galaxy Watch-қа ықшам немесе арзан балама етуге тырыспайды, бірақ оларды
жаппай нарыққа тартымды еткісі келеді. Еске салсақ, Google 2013 жылдан бастап Pixel брендімен смартфондар, планшеттер және Chromebook-тар шығарды. Ал 2014 жылдан бастап Wear OS деп аталатын смарт сағаттарға арналған платформаны құрастырды. Дегенмен компания өз құрылғысын шығарған емес, Pixel Watch 11 мамырда жыл сайынғы Google IQ конференциясында көрсетілуі мүмкін. Tesla'ның мобильді қосымшасы жаңа функциямен толықты. Оның аясында енді көлік иелері электрокарды достарымен немесе отбасы мүшелерімен бөлісіп қана қоймай, оны болашақ каршеринг қызмет аясында жалға бере алады. Elon Musk компаниясы бірнеше жылдан бері жүргізушілерге көліктерін жалға беру арқылы ақша табуға мүмкіндік беретін қызмет туралы айтып жүр. Tesla Network сервисі электромобильге иелік ету шығындарын азайтуға және біздің компаниямызға да Tesla иелеріне де көп ақша табуға көмектеседі деп Маск 2016 жылы айтқан болатын. Енді бұл жобаның негізі қаланды. Tesla қосымшасының соңғы жаңартуы кезінде көлік құралдарын бірлесіп пайдалануға байланысты мүмкіндіктер туралы айтылды. Автокөлік иелері басқа адамдарға электрокөлігін басқаруға уақытша құқық бере алады деп болжанады. Олар өз кезегінде смартфонды виртуалды кілт ретінде пайдаланып, көліктің құлпын ашып, параметрлерін импорттай алады. Сонымен бізге белгілі технология әлемінің жаңалықтары осындай болды. Айжан, таң қалдыра алдың ба? Иә, әрине, әдеттегідей осы деймінде Tesla сияқты әлемді аузына қарататын өнертапқыштар біздің елімізде қашан шығады екен? Сол күнге жеткісін өзіңе сол ақпаратты естіп тұратын болайық. Рахмет. Айтқаныңыз келсін. Қымбатты көрермендер, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Күннің басты ақпараттарын әдеттегідей сағат 19 және 20:00-де көре аласыздар. Ал 10 минуттан кейін эфирге дневной формат шығады. Әріптесім Жалғас Азғанбаев және тілшілер назарларыңызға ең соңғы мәліметтерді ұсынуға әзір. Ендеше, Атамекен бизнес арнасы қосулы болсын. Біз тек-тек серілген соңғы мәліметтерді ұсынамыз. Амандықта жүрсейік.